Химияда балалар зат мөлшері деген ұғым бар. Зат мөлшері берілген денедегі молекулалар саны 12 грамм көміртектегі атомдар санынан қанша есе артық болатынын көрсететін физикалық шаманы айтамыз. Енді бізде зат мөлшері нью әрпімен белгіленеді. Өлшем бірлігі моль. Өлшем бірлігі бізде моль. Енді зат мөлшері бойынша берілген есептерді, мынадай формулаларды қолданып біз есептеулер жүргізуімізге болады. Енді мына жердегі берілген мәндерді әрқайсысын түсіндіріп өтейін. Мына жерде М деген, кішкентай М ол заттың массасы. Зат массасы. Мына үлкен М ол малярлық масса. Малярлық масса. Мына жақта зат массасының өлшем бірлігі грамм, килограмм сияқты өлшем бірліктер. Малярлық массаның өлшем бірлігі грамм, моль. Енді мына жақтағы В ол қандай белгі? В деген ол бізде көлем, заттың көлемі. Көлемнің өлшем бірлігін білесіздер. Литр, миллилитр сияқты өлшем бірліктері бар. Мына жақта ВМ дегеніміз бұл бізде малярлық көлем. Малярлық көлем. Малярлық көлемнің өлшем бірлігі литр, моль. Малярлық көлем болар бізде тұрақты шама. ВМ тұрақты шамаға тең 22,4 литр моль деген тұрақты шамаға тең. Енді мына жақта үлкен N ол қандай сан? Үлкен N ол молекула саны. Молекула саны. NA деген ол Авогадро саны. NA ол Авогадро саны. Авогадро саны бізде тұрақты шамаға тең. NA бізде 6,2 көбейтілген 10-23 дәрежесіне тең. Балалар енді осы өлшем бірліктерді қолданып, біз есептеулер жүргізіп көрейік. Енді мына жақта бізде массасы 180 грамм көмір қышқыл газда неше моль бар деп сұрап тұр. Ең алдымен біз мына жерде 180 грамм массасы беріліп тұр заттың. Көмір қышқыл газы дегеніміз формуласы CO2. Мына осы заттың бізге 180 граммы беріліп тұр. Бізге табу керек. Неше моль деп сұрап тұр. Демек, біз зат мөлшерін табамыз. Осы көмір қышқыл газының. Жаңа бізде 3 түрлі формула берілген еді. Соның біз зат мөлшері тең масса бөлінген малярлық масса деген формуласын қолданамыз. Енді нью тең масса деген жерге міне, масса деген жерге осы мәнін қоямыз. 180 грамм. 180 грамм өлшем бірлігімен жазайық. Мына үлкен М ол бізге мына заттың MR-ін есептеңіз деп тұр. MR деген малярлық масса. CO2-нікін есептейміз. Көміртегі бізде 12-ге тең. Қосамыз. Оттегіміз 16-ға тең. Көбейтеміз 2 деген санға. 16-ны 2-ге көбейтсем 32 болады. 32-ге 12-ні қоссам 44 деген мән шығады. Демек, мен мына үлкен М-нің орнына осы 44 деген санды қоям. 44. Малярлық массаның өлшем бірлігі жаңа біз айтқанбыз грамм бөлінген грамм моль дегенбіз. Енді осы жердегі ұқсас мәндерді қысқартамыз. Грамм екен қысқартамыз. 180-ді енді 44-ке бөлейік.
180 бөлінген 44. 180 бөлінген 44. Шығады екен. 4 моль шығады екен. Есептің жауабы 4 моль. Енді осыған ұқсас есеп берілген. Бұл жерде көлем бойынша беріліп тұр. Мына есепте массасы бойынша берілген. Берілгені көлем болатын болса В, көмірқышқыл газ деп тұр. Көмірқышқыл газының формуласы CO2. Бұл бізде 11-де 2 литр деп тұр. Бізге табу керек мөлшерін, яғни мольді табуымыз керек. Зат мөлшері табуымыз керек. Бұл жерде енді зат мөлшері тең көлем бөлінген малярлық көлем деген формуланы қолданамыз. Бұл жерде В-мыз бар, В-ның мәні мынау тұр, 11-де 2 литр. Енді бізге ВМ тұрақты шама деп айтқанбыз, ВМ тұрақты шама 22,4 литр мольге тең. Осы санды қоямыз. Сонда нью тең В-ның орнына мен қоямын 11-де 2 литрді. 11-де 2 литр. Бөлшектің астына ВМ-ның орнына тұрақты шаманы қоямын. 22-де 4 литр моль. Енді ұқсас шамалар, ұқсас мәндерді қысқартамыз. Литр мен литр қысқарады. 11-де 2-ні 22-де 4-ке бөлемін. 11-де 2 бөлінген 22-де 4-ке. Шығады 0,5. 0,5. Мына жақта моль қалды, демек өлшем бірлігі моль. Жауабы 0,5 моль болады. Енді келесі есеп. Молекула саны бізге берілген 12-де 4, 12,4 көбейтілген оның 23 дәрежесі. Молекула саны біз N деп белгілейміз. Судыкі беріліп тұр. Судыкі H2O формуласы 12,4 көбейтілген оның 23 дәрежесі. Енді бізге табу керек. Бұл жерде моль санын тап деп. Неше моль бар деп тұр, демек зат мөлшерін табамыз. Зат мөлшерін табу үшін бізге мына жақта молекула саны бойынша берілген формуланы қолданамыз. N бөлінген NA деген формула бар, балалар. Енді N-ның мәні бізге міне беріліп тұр, молекула саны. N деген молекула саны. NA деген бізде тұрақты шама бар еді, балалар. NA деген Авогадро саны. Бұл 6,2 көбейтілген оның 23 дәрежесіне тең. Енді осы мәндерін орнына қояйық. Зат мөлшері тең. N-ның орнына мен мына N-ның мәнін қоямын. 12,4 көбейтілген оның 23 дәрежесі. NA деген жерге, яғни Авогадро санын қоямын. 6,2 көбейтілген оның 23 дәрежесі. Мына жақта қысқартсақ, сонда 12-ні 6-ға бөлетін болсақ, 2 моль қалады, балалар.